О, ассалаумағалейкум, родной, бляха. Жа, нормально, нормально. Біз екеуміз бірге сөйлеп отырмық қой, не болып кетті өзі? Жоқ, сен сөйлей бер, сөйлей бер, сөйлей бер. Жоқ, нормально, нормально, бәрі Жоқ, сен сөйлесейші, бәрі сөйлемей қалдың ба? Нормально. Или чё? Сен сөйлеші, бауырым, нормально, Жоқ, нормально бәрі, түсінбедім. Давай. Кім сөйлейтін болды сонымен? Кім сөйлейді қазір? Мен тым Сен түсінбедім сөйлесейші, қазір. сен сөйлеші, бауырым. Иә, интернетім Иә, істемей иә, тұр, интернет, что-то. Иә, сен Кім что-то сөйлейді интернет сонымен? істемей тұр ма? Не болды Задержка сонымен? бәле болды ғой. Сонымен Не кім? дейсің? Ай. А? Не, тоқта, кім? Тоқтасай, бауырым. Да не болып кетті мынау өзі, а? А, блядь, сука, Аблязов, а, блядь, нахуй, ютубта да кіре алмайсың, немене бәле, скайппен де сөйлесе алмайсың, блядь, немене бәле болып кетті мынау? Түсінсем бұйырмасын, ё-моё, не бәле болып кетті? Қалай сөйлесеміз біз қазір? Қалай сөйлесеміз қазір? Өмір сүруге желание жоқ уже мынадан. Өмір сүруге. Ей, сен, бауырым, өшіп қалдың ғой сен. Бауырым, қаяқтасың сонымен? Че, давайласып жатсың ба сен менімен сонда? Че там, не болды? Не? Оу! Йо, сен серьезно айттың ба сонда?